Оңтүстік Қазақстан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев өңірге еңбегі сіңген ардагер ана, облыстың құрметті азаматы, Қазақстан Республикасының білім беру ісінің үздігі Әліпова Клара Төленді қызын құттықтап барды. Аймақ басшысы ел үшін ерінбей еңбек еткен анаға қажымас қайрат ұзақ ғұмыр тіледі. Мерекеге орай сый-сияпат жасап гүл шоқтарын сыйлады. Клара Төленді қызы 1937 жылы туған. Еңбек жолын интернат-пансионатында тәрбиеші болып бастаған. Негізгі мамандығы орыс тілі мен әдебиеті және тарих пәнінің мұғалімі. Партия саласында ұзақ жылдар бойы табанды еңбек еткен Оңтүстік Қазақстан облысы Азаматтық Альянсы Ассоциациясының президенті, Кемел әйелдер клубының төрайымы қызметтерін атқарған, Бауырмал сыйлығының иегері, ардагер ұстаз, белгілі қоғам қайраткері Клара Төленді қызы облыс басшысына ризашылығын білдіріп, ісіне береке тіледі.